Қазақстанның іскер әйелдері бүгін Астанада бас қосты. Республикалық жиында әр іскер әйел жетістігімен бөлісті. Бұл бас қосу бүгінгі заманда қыз-келіншектердің қоғамдағы ролін одан әрі арттыру мақсатында ұйымдастырылды. Жиында еліміздегі гендерлік саясаттың жүзеге асу барысы жан-жақты талқыға түсті. Ел мен ерге сын болған сәттерде әйелдер қоғам жүгін қайыспай көтере білді. Мәселен, былтырғы жылы гендерлік саясаттың даму жөнінен қазақ елі 135 ел арасында 41-ші орынға тұрақтады. Ендігі меже 2015 жылға дейін әйелдердің билікке араласуын 70%-ға жеткізу. Бұл болашақта қыз-келіншектердің кез келген салада еркін еңбек етуіне зор мүмкіндік бермек. Мұндай игі шара соңғы жылдары мәдениеттер мен діндердің халықаралық орталығының ұйымдастыруымен игі бастамаға айналып келе жатыр. Дәстүрлі түрде өткізілетін іс-шара болып отыр. Бұл шара барысында қоғамның әртүрлі салаларында қызмет атқарып жүрген белсенді әйел өкілдері жиналып, өздерінің әр саладағы негізгі өзекті мәселелер туралы ойларын талқылайды. Көптеген жалпы көпшілікке белгісіз әлеуметтік мәселелердің әлеуметтік қырлары ашылады. Сондықтан бұл шаралар алдағы көптеген істерге ұйытқы болатын игі бастамалардың бірі деп ойлаймыз.